Арма көрермен, тікелей эфирде Астана Таймс, студияда мен Бекболат Сатуов, сурдо аудармашы Айдана Өтегенова, бүгін көретіндеріңіз. Ақтөбеде автогаз тапшы. Қаланың өзінде 2 сағатта зимзон, тағы 1 сағат очередьте тұрамыз. Жүргізушілер отын таппай неге әбігерге түсіп жүр? Талон болмаса бермейді. Амал жоқ, осында жерегенеміз, шаруамызды бәріміз қойып. Жергілікті билік мәселені қалай шешпек? Алматылықтар ашулы. Жол болмаған неге бергі автобус, маршрут автобусы кірмей жатыр. Басталған жұмыс неге аяқсыз қалды? Су және газ жұмыстары құрылысында ақша бөлінген болатын. Тауқымет тартқан тұрғындардың мұң мұқтажына кім құлақ асады? Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев, Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының орынбасары, қарусыздану мәселелер жөніндегі жоғарғы өкілі Изуми Накамицуді қабылдады. Кездесу барысында аймақтық және халықаралық қауіпсіздікті қамтамасыз ету, қарусыздандыру мен ядролық қаруды таратпау үстінде Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы институттарымен жан-жақты ықпалдастығының перспективалары талқыланды. Өз кезегінде жоғарғы өкіл Қазақстанның ядролық қаруды таратпау жөніндегі жаһандық үдерісте көшбасшылығын жоғары бағалады. Сондай-ақ еліміз орта держава ретіндегі рөлі артып келе жатқанын ерекше атап өтті. Бұдан өзге олар кездесуде халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелер туралы пікір алмасты. 2-ші қыркүйекте парламент палаталарының бірлескен отырысы өтеді. Мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов өкімге қол қойды. Қазақстан Республикасы Конституциясының 58-ші бабы 4-ші тармағының 2-ші тармақшасына сәйкес Қазақстан Республикасы парламенті палаталарының бірлескен отырысы 2024 жылғы 2-ші қыркүйекте сағат 11:00-де Астана қаласында шақырылсын делінген аталған құжатта. Сенат төрағасы Қазақстан Боча Федерациясының президенті Мәулен Әшімбаев Париждегі Паралимпиада ойындары аясындағы іс-шараларға қатысты. Ол ЮНЕСКО-ның инклюзия жөніндегі конференциясында сөз сөйледі. Жиында кешенді қолдауды қажет ететін мүмкіндігі шектеулі адамдарды оңалту мәселесіне баса мән берілді. Сенат спикері бұл бағытта медициналық аспектілер ғана емес, шығармашылық әлеуетін дамыту, сапалы білім беру, жұмысқа орналастыру және мемлекеттік басқару ісіне қатысуға жағдай жасалып жатқанын айтты. Сондай-ақ Мәулен Әшімбаев ЮНЕСКО-ның бас директоры Одре Азулемен және Халықаралық Паралимпиада комитетінің президенті Эндрю Парсонуспен кездесті. Тараптар паралимпиадалық спорт түрлерін одан әрі дамытуға қатысты өзекті мәселелерді талқылап пікір алмасты. Мемлекет басшысының тапсырмасымен 17-ші паралимпиада ойындарына Қазақстан делегациясын бастап келу мен үшін зор мәртебе. Біздің елде параспорттың экожүйесін дамытуға үлкен көңіл бөлініп отыр. Қазақстан спорт және білім беру салаларындағы ауқымды саясат аясында параспортқа да басымдық беретін ұлттық стратегиялар әзірлеп жатыр. Біз ЮНЕСКО-ның баршаның спортқа тең қолжетімділігін қамтамасыз етуге қосқан үлесін жоғары бағалаймыз. Ақтөбеде соңғы 2 аптадан бері сұйытылған газ тапшы. Жанармай құю бекеттерінде ұзын сонар кезек, бұл жыл сайын қайталанатын құбылыс. Жергілікті билік тапшылықты биыл қалай реттеп жатыр, тілші айтады. Сұйытылған газ құю бекеттерінде 2 аптадан бері осындай көрініс. Жүргізушілер сұйық отын алу үшін 3-4 сағаттап кезекте тұрады. Ал кейбір жанармай станциялары тек талонмен жұмыс істеп жатыр. Очередьге тұрамыз. Осы сағатта, 2 сағатта, 3 сағатта, Ақтөбе облысында. Қай жерге барсақ та осы очередь, газ жоқ. Талон аласың, бар жерде бар, бірақ талон сатып алу керек бірінші. Талон болмаса бермейді. Амал жоқ, осында жерге келеміз, осылай жасаймыз тұрып, шаруамызды бәрімізді қойып. Ондарда вообще газ жоқ. 75-тен 100 теңгеден сатады талонды. Біз ауылда келіп тұрмыз ғой ойылдан. Газ жоқ еді. Жоғын көріп тұрмыз ғой көзіне. Ойыл қабдаға газ жоқ. Үш күн болды. Қаланың өзінде 2 сағаттай зимзон, тағы 1 сағат очередьте тұрамыз. Сондай неге өлмеймін, өзімізден шығатын нәрсе ғой арасы. Оның бір шешімін тауып берсе бізге жақсы болар еді. Өңірде тамыз айына 12461 тонна автогаз бөлінген. Оның 11000 тоннадан астамы бүгінде жанармай құю бекеттеріне таратылды. Қазір тапшылыққа байланысты зауыттардан қосымша сұйық отын сұратылып жатырған көрінеді. Қалтында бізге мұнда 711 тонна қосымша бөлініп тұр. СМПСИ Ақтөбе мұнай газы, Қазақ ойыл мекемесі және Жайық мұнай деген Батыс Қазақстан облысынан. Қазір таңда ол 1711 тоннасын, 1085 тоннасы тасымал, 626 тасымалдан 1085 тонна жолда келе жатыр.
Облысқа қосымша бөлінген газ тапшылықты толық шешеме шешпейме әзірге белгісіз. Өйткені мамандар Ақтөбе облысының негізгі сұйытылған газды тұтыну көлемі айына 15-16 тоннаға дейін жететіндігін айтып отыр. Сондықтан 42 айында да жағдай қайталануы мүмкін. Бақыт Қазанғап, қызы Нұркен Жалмұхан, Астана Таймс, Ақтөбеден. Қаныш Сәтбаев атындағы су арнасында құрал жабдықтардың 70% ескірген. Салынғанына 50 жылға жақындаған нысанда қажетті құралдар әбден тозыпты. Соның кесірінен техникалық ақаулар көбейген, су беру үрдісінде кері әсерін тигізген. Мәселені шешуге 80 миллиард теңгеге жуық қаражат қажет. Су арнасы Қарағанды, Астана, Павлодар өңірлерін тіршілік нәрімен қамтып келеді. Нысан Ертіс өзенінің су қорына негізделініп салынған. Бұған дейін істелінген жөндеу жұмысы сапасыз болып шықты. Салдарынан қоймадағы су елді мекендерде қауіп төндірген болатын. Мекеме мердігерді сотқа беріп, жұмыстың сапасы жасалғанын дәлелдеді. Біз қазір енді ол жабдықтаудың істеуіне барлық бағдарлама жасалғанда почти 80 миллиардтай көлемінде қаржыға бағдарлама жасалынды. Биыл бекітілді 12 миллиард 500 мың теңгенің көлемінде тарифтен кіріп отыр 5 жылға. Қазір бағдарлама қаралып жатыр. Министерлікте жаңа қалған суманы, онан кейін жаңа мен айтып отырым ғой, 19 дана агрегаттар, өзі 71 насостық агрегаттар бар бізде де, 22 насостық станцияда. 71-дің биыл сол 4-5 жылда 19-ын ауыстырсақ па деп отырмыз. Елімізде 11 жастағы қыздарға вакцина салынады. Екпе жұмыстары 42-ден бастап жүзеге асырылады. Ол жатыр мойны обырының алдын алуға септігін тигізеді. Адам папилломасы вирусына қарсы вакцинация мектептерде жүргізіледі. Ол үшін жасөспірімдердің ата-аналарынан рұқсат қажет. Ерікті түрде салынатын екпе 6 ай аралықта 2 рет салынады. Вакцинациялау кезінде Merck Sharp және Dome екпесі қолданылады. Қазір елімізде 6, 11, 16 және 18 онкогендік типтегі қарсы 4 валентті вакцина бар. Дәрігерлердің айтуынша, адам папилломасы вирусы жылдам таралуға қабілетті, ал екпе түрлері инфекциялардың алдын алады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мәліметтері бойынша вакцина көптеген оңдаған жылдар бойы тиімді болады және өмір бойы қорғауды қамтамасыз етеді. Мен ата-аналарды вакцинацияға деген көзқарастарын тағы да бір рет қайта қарауға шақырамын. Өйткені бұл вакцина сіздің балаларыңыздың денсаулығы үшін ұлттық профилактикалық егу күнтізбесіне сәйкес басқа міндетті екпелер сияқты өте маңызды. Екпені кәмелет жасқа толған қыздар мен әйелдерде алуға мүмкіндігі бар. Қазір елде ақылы егу пункттерін ашу қарастырылып жатыр. Кезгелген ауруды алдын алудың бірден бір жолы вакцина. Қазір әлемде түрлі вирус тарап жатыр. Ақштың Массачусетс штатында масалардан жұғатын қауіпті ауру өршіді. Бұл ауру Бостон қаласының 80 жастағы тұрғынынан табылған. Мәселенің мән-жайын тілшіміз Аружан Задабектен сұрап көрейік. Әріптес, қауіпті аурудың таралуын тоқтату үшін жергілікті билік қандай шара қолданып жатыр? Қайырлы кеш, Бекболат. Құрметті көрермен, Жержахан Айдарының бүгінгі санында әріптесімді алаңдатқан осы сауалдарға жауап іздейміз. Сонымен ақшта тараған вирус шығыс жылқы энцефалитеті деп аталады екен. Атауы қалай қиын болса, таралуы сон шалықты жеңіл, қауіпті ауруды тоқтату үшін бірнеше ереже енгізілді. Алдымен ашық ауада іс шаралар өткізуге рұқсат жоқ. Кешке саябақтар жұмыс істемейді, өзге адамдармен жақын қарым-қатынаста болуға да тыйым салынған. Бұл бізге белгілісі ғана, дәрігерлер өлімге әкелетін сирек жұқпалы вирустың тарауын ғаламдық жылыну құбылысы тездете түскен дейді. Жапонияға жойқын тайфун жақындап келеді. Қазірдің өзінде 230-дан астам рейс тоқтатылған. Синоптиктер бүгін дауыл ерекше күшейеді дейді. Сондықтан билік тұрғындарға қауіпсіз жерге көшуге дайын болыңыздар деп ескертті. Біз мерекеде үйімізге қайту керек едік. Бізде демалыс, бірақ пойыз самолеттердің қозғалысы тоқтады. Не істерімізді білмейміз. Расымен қиын. Суданда да жағдай мәз емес. Алдымен мына видеоға назар салайық.
Я мына толассы жауған нөсерден су қоймасы жарылып, 30-дан аса адам қаза тапты. 50 мың тұрғын баспанасыз қалды. Апат болған су бөгеті 500 мыңнан аса халқы бар порт Судан қаласы үшін негізгі тіршілік көзі саналады. Енді қарулы қақтығыс кесірінен инфрақұрылымы бүлінген мемлекет үшін бұл оқиға жығылғанға жұдырық болды. Жергілікті тұрғындардың үйлерін су басып жатқанын білгенде, біз өз міндетімізді орындау үшін тез арада келдік, көз жұмғандар болды. Оларды жерлеуде біздің мойнымызда болды. Мынау біз жерлеп жатқан 6-шы мәйіт. Тайландта лай көшкіні салдарынан 22 адам қайтыс болды. 30 мыңнан аса отбасы үй жайын тастап, қауіпсіз жерге көшірілген. Қазір елдің солтүстігіндегі 5 провинцияда нөсер толастамай тұр. Билік тағы 30-дан аса өңірде ескерту жариялады. Оқу материалдары, оқушылардың парталары зақымдалды. Су тасқыны жыл сайын болады. Мәселен, бұл 4 рет су тасыды. Бірақ дәл осылай емес. Осы жылы өте қатты болды. Кезгелген мемлекетте апаттан зардап шеккен тұрғындарға әлеуметтік көмек көрсетіледі. Осы тұста әлеуметтік төлемдер бойынша әр елдің ерекшелігіне тоқталғым келіп тұр. Германияда жұмыс таба алмай жүрген отбасы жәрдемақыға өтініш бере алады. Мақұлдаса, міне көріп тұрғандарыңыздай, бір адамға 400 евро шамасында төлем төленеді. Ал Біріккен Араб Әмірлігінде жаңа туған балаға мемлекет тарапынан сыйақы қарастырылған. Осылайша жас отбасыларды балалы болуға ынталандырады. Бұдан бөлек жастар үйлену тойына дейін елдің неке қорынан пайызсыз несие ала алады. Отбасында нәресте дүниеге келсе, әлгі несие түбімен жойылып кетеді. Швейцариядағы мына қызық дерекке де назар аударыңыз. Мұнда декрет тек 4 айға беріледі. Осы уақыт ішінде әйел 1,5 жыл бойы алған орташа жалақысын ала алады. Бүгінгі ақпарат осы, келесі аптада жүздескенше. Жылына бір компанияның өзінде 600 мыңнан аса жүргізуші сақтандыру құжатын жасайтын көрінеді. Жол көлік оқиғаларынан ғана емес, табиғи апат салдарынан мүлкіне залал келгендер де бар. Дегенмен өтемақыны алу үшін келісімшарттың өзі кепілдік бермейді. Кейбір сақтандыру компаниялары шығында толық төлемейді екен. Неге, оны әріптесім Айдана Шалқар айтады. Сақтандыру компаниясына жүгінген алматылықтардың бірі Анара. Көлігі автотұрақта тұрғанда кенеттен бір жүргізуші оның көлігіне соғып залал келтірген. Схема такая же, что ты связываешься с страховой. Келеңсіз жайттан соң бірден сақтандыру компаниясына хабарластым. Комиссар келіп, көлігімнің зақым келген бөліктерін қарап, шығын көлемін анықтау үшін машинамды сатып алған дилерлік орталыққа хабарласты. Электронды почталарына құжаттарды жіберген соң компания өтемақыны көрсетті. Мен берілген бағаға келістім. 10 күннің ішінде 350 мың теңге шотыма түсті. Әрине, Анардың асыға алышысынан түсіп, сақтандыру құнын ешқандай кедергісіз алған. Дегенмен, жол көлік апатының салдарынан темір тұлпары зақымдалып, өтем ақысына қолы жетпей жүргендер де бар. Мәселен, Заңгер Ғабит Өмірбековке арнайы келісім шарты бар бола тұра, көрсетілген шығынды толығымен ала алмай сенделген жандар жиі хабарласады. Оның айтуынша, кейбір сақтандыру компаниялары құжатта көрсетілген соманы толықтай өтеуден жалтарады екен. Жол көлік апатына түстің бе, көлікті алып тастағаннан кейін өзіңіз арнайы маманды шақыруыңыз керек. Ол арнай маман келіп, дефектовочный акт толтырады. Дефектовалық акт толтырған кезде, көлігіңізге келтірген бәрлік залалды жазып толтырып береді. Әр деталіңіз жазып береді. Бампер, фар, там, шырупына шын жазып береді. Сынған повреждениеларын, қолын, мөрін қойып береді. Ақшасын төлейсіз, квитанциясын, сосын барып, сақтандыру компаниясына барып, сол дефектовочный актты ұсынып, арыз жазасыз. Машиналарға жол көлік оқиғаларында ғана емес, табиғи апаттар салдарынан да залал келетінін естен шығармау керек. Мәселен, су тасқыны, жер сілкінісі, ауа райының күрт бұзылып, дауыл тұруы да мүлкіңізге әжептеуір зақым келтіреді. Бұндай жазатайым жағдайларда сақтандыру компаниясы коэффициенттерді есептеп, шығынды төлейді дейді мамандар. Өтемақы сомасын тиынына дейін санап беретін департаментте бар. Комиссарлар келісімшартқа сәйкес сараптама жасайды. Егер де осы сол бір жылдың ішінде қандай да бір апат жағдайлар болып қалса, мысалы ол табиғи болсын, жаңағы жер сілкіну, ағаш құлау деген, мысалы су тасқыны болса да, соған жаңағы кез келген жеке тұлғалар, басқа да тұлғаларымыз Қазақстан Республикасының осы нарықтық экономикада
қатысушылар өзінің жаңағы мүліктерін, өзінің жаңағы көліктерін сақтандырып, егер де осындай жағдай болып қалса, соған жаңағы компания өзінің жаңағы нелерін бойынша, келісімшарт бойынша төлеп береді. Коэффициенттерге байланысты. Автокөлікті сақтандыру үшін каска полисін міндетті түрде алу қажет. Сонда жазатайым жағдай болса, өтемақына кім береді деп басқа тұрмайсыз. Бірақ ең дұрысы сақтандыру компаниясына сеніп қалмай, барынша сақ жүрген абзал. Айдана Шалқар, Әсет Елімбаев, Астана Таймс, Алматы. Қаланың қасында тұрып, батпаққа батып, жолға жармай отырмыз. Бұл Алматы қаласындағы Әйгерім ықшам ауданының тұрғындарының жанайқайы. Биліктен өкпеліміз қарағазандай деген жұртшылықтың мәселесін тілшіміз тыңдап келді. Бұл ықшам ауданының көшелері соңғы 7 жылда мүлдем назардан тыс қалған көрінеді. Бұған тұрғындар ашулы, құзырлыларға талай мәрте барып айтқан, бірақ тек уәдеге тойып келеміз дейді. Мына біреу дайын Рысқұлова деген көше бар ғой, өз көпшілік біледі. Соны жылда қырып алады, асфальтын қайтадан жаңалап салады. Құдай ол әлі трещина берген жоқ, әлі срок службасы біткен жоқ ойын. Мен жылда жүрем сол жолмен. Міне биыл тағы қырып, проблема жасап, затор жасап, әкімет соған немене құмар білмеймін. Одан сол асфальт тағы қырып жатыр. Бізге әкеп салып берсін сол қырғанын. Міне мына шаңы шыққан көшеден болса, бала шағамыз жүрсін. Жол болмағаннан кейін бірге автобус, маршрут автобусы кірмей жатыр. Нақты қойып отырған талабымыз, әкімшіліктен талап етіп отырғанбыз, бізге орталықтанған кәріз жүйесін жүргізіп берсін, орталықтанған су жүйесін жүргізіп берсін, сонан кейін мына жол жасап берсін. Шу шыққан жерге жауаптылар да келді. Әкімдіктегілердің айтуынша осыдан бірнеше жыл бұрын бұл мәселелерді шешуге қаржы бөлінген. Алайда жарты жолда қаржы жымқырылып, мердігер мекеме қызметкерлері заңды түрде жазаға тартылыпты. Алматы қаласы энергетика және сумен жабдықтау басқармасы тарапынан Комстроймонтаж Жилстрой деген екі мердігер мекемені осы су және кәріз жұмыстары құрылысында ақша бөлінген болатын. Алайда ол мердігер мекемелер өзінің жұмыстарын толық аяқтамағаннан кейін оны Алматы қаласы Бостандық аудандық соты кінәлі деп таныды. Былтыр ауданды энергетика және сумен жабдықтау бойынша жоба жасалған, бірақ мұндағы халық санының артуына байланысты қайта өңделіп жатқан көрінеді. Ал жолдың қашан салынары белгісіз. Әйгерім ықшам ауданының тұрғындары жазда шаңға көміліп, жаңбыр жауса батпаққа бататын жолдан әбден шаршаған, шаһардың сырты деп шеттетпей, бізге де көңіл бөлсін дейді. Егер де жергілікті билік тез арада шара қолданбаса, қалалық әкімдікке арызданамыз деп отыр. Жомарт Түзелбай, Қанат Кегізбаев, Астана Таймс, Алматы қаласынан. Екі күнге созылған Қазатомэкспо халықаралық ядролық технологиялар көрмесі өз мәресіне жетті. Отандық сарапшылармен қатар әлемдік атом нарығының көшбасшылары жоғары қуатты атом электр станциясы бойынша ұсыныстарымен бөлісті. Бұдан өзге ядролық энергетика саласында білікті кадр даярлап шығару мәселесі тілге тиек етілді. Дауылға, су тасқынына және жер сілкінісіне төзімділік. Мұның бәрі жаңа буын 3-ші плюс станциясын салу кезінде ескеріледі. Қазір Қазақстанда атом электр станциясын салуға 4 мемлекеттің компаниялары ниетті. Ол Франция, Оңтүстік Корея, Қытай және Ресей. Қазақстан очень продвинутая с точки зрения атомных технологий страна. Қазақстан атом технологиялар саласында дамыған мемлекет. Атом энергетикасының түрлі облыстарында озық тәжірибеге ие. Сондықтан референдумның нәтижесінде атом электр станциясы салынатын болса, бұл Қазақстан үшін өте қажетті, ұтымды шешім болмақ. Атом электр станциясы жел күн энергияларына қарағанда үздіксіз жұмыс істейтін энергияның тұрақты, сенімді көзі болып табылады. Франциялық компанияда зор халықаралық беделге ие. Қазір елде энергияның 75% ядролық энергетикадан алынады. Yeah, there are concerns in all countries in the world. Біздің компания электроэнергиясымен қамтамасыз ету саласында Еуропадағы ең ірі компаниялардың бірі. Біз үшін қауіпсіздік басты назарда. Ядролық энергетика қалдықтарды шығармайтын түсінген жөн. Еуропалық одақ оны жасыл энергетика көздерінің қатарына қосты. Біз болашақта Қазақстанмен бұл салада жан-жақты ынтымақтастық құруға ниеттіміз. Атом электр станциясын Алматы облысындағы үлкен ауылында орналастыру туралы шешім қабылданғанда тегіннен емес, Балқаш көлінің ауданы атом электр станцияларын салу үшін ең қолайлы жер деп саналып отыр. Солтүстікте энергия жабдықтаушы, жаңа энергия шығарушы үлкен объектілер өте көп. Біз қазір Алматы жаққа қарай, солтүстіктен көбінесе оңтүстікке қарай 500 киловольттық электр желілері арқылы тасымалдаймыз жаңағы электр тоғын. Болашақта енді қазірдің өзінде адам көп қой оңтүстік аймақта бізде. Оңтүстіктегі
жаңа болатын жетіспеушілікті сол жер арқылы ғана жауап беруге болады. Атом электростанциясының құрылысы ұзақ мерзімді жоба. Қазір ел алдында атом саласындағы білікті кадр даярлап шығару міндеті тұр. Ол үшін Қазақстанда алдағы уақытта 5000 маман әзірлеу көзделген. Ал атом электростанциясына 1400 қызметкер қажет. Мөлдір Жаққан, Бауыржан Жолдыбайлин, Астана Таймс. Кеше президент Қасым-Жомарт Тоқаев Париж олимпиадасында жүлдемен оралған спортшылар мен олардың бапкерлерімен кездесіп, мемлекеттік наградалармен марапаттаған еді. Сондай-ақ спорт саласындағы бірқатар олқылықты баса айтып, тиісті тапсырмалар жүктеді. Бұл жүздесуден спортшылар не түйді, пікірлері қандай, тілшіміз тілдесті. Олимпиадада сенім артқан жерлестеріміздің көбі үміт тақтаған жоқ. Мемлекет басшысы соңғы 5 жылда жоғары жетістіктер спортына шығынның 2 есе көбейгенін, бірақ соған сай нәтиже жоғын айтты. Алайда спортшыларға жан-жақты қолдау білдірудің маңызды екеніне, оған қоса федерациялар спортшылардың кәсібилігі мен денсаулығына бөлінген қаржыны мақсатқа сай жұмсауға тиістігіне мән берді. Требуется разработать единый стандарт. Спортшыларды даярлаудың бірыңғай стандартын әзірлеп, заманауи әдістемелер негізінде бапкерлер мен төрешілердің біліктілігін арттыруға бағытталған шаралар қабылдау қажет. Спортшыларды сапалы медициналық қызметпен қамтамасыз етуге федерациялар тарапынан жеткілікті көңіл бөлінбей жатқанына жиі шағым түседі. Бүкіл әлем спорт медицинасы кәсіби даярлықтың ажырамас бөлігі екенін мойындап отыр. Кездесуде жүлдегерлер мен бапкерлер мемлекеттік наградалармен марапатталды. Мәселен, Париж олимпиадасының қола жүлдегері Назым Қызайбай құрмет орденімен наградталды. Боксшығыз президент тапсырмасынан соң келесі олимпиада ойындарында жақсы нәтиже көбірек боларына сенетін жеткізді. Өзгерістер болу қажет, ол әрқашан енді бір орында тұрмаймыз, бүкіл ел дамып жатыр, бізді қалмай. Сол жақсы өзгерістер болсын спортшымыз үшін, спортшыларымыз үшін. Жалпы негізі сол 2028 олимпиадада үлкен жетістікке жету үшін осы өзгерістер жақсы болады деп ойлаймын. Кез келген легионер ұлттық құрамаға шақырту алғысы келетін жас әрі болашағынан көп үміт күттіретін атлеттеріміздің жолын кесет, легионер спортшыларының жетістігі бүгін мерейіңді өсіргенмен ертең абыройыңды асқақтатпайды, деді мемлекет басшысы. Назым Қызайбай президенттің бұл сөзін қолдайтынын білдірді. Спортта енді әрине өзіміздің Қазақстанның спортшыларын шығарған дұрыс деп ойлаймын, өйткені тек қазақтар өз жеріміз үшін, еліміз үшін деп аянбай еңбек етеді. Басқалар енді дегенлер олай туған жері болмағаннан кейін олай беріліп жұмыс жасамайды деп ойлаймын. Сондықтан енді өзіміздің жастарды, өзіміздің артымыздан енген спортшыларды өсіру керек деп ойлаймын. Спортшылар ең алдымен спортпен шұғылдану керек. Спортшыларды іріктеу жұмыстары барынша ашық жүргізілуге тиіс. Президенттің осы пікірін Париж олимпиадасының финалисі Демеу Жадыраев та қолдайды. Бәрін айтты деп ойлаймын кеше президентіміз. Соған енді сұқасы батса оған біз қуаныштымыз. Біз енді спортшылар спортпен ғана айналысамыз, енді бізге тапсырма береді, соны орындаймыз. Біз енді шәкірт болғаннан кейін бізге айтады, біз істейміз соны. Әлемдік деңгейге сай жастарымыз өте көп, солардан чемпиондар шығады болашақта. Барлығы мықты, біздің грек-рим күресінің бай тарихын жалғастыратын балуандарымыз бар. Бұдан бөлек екі спортшымызда әзірге уақытша демалыс алып, спорттағы жоспарларын алдағы уақытта құрмақ. Айбек Салдатбек, Ернұр Халелов, Астана Таймс. Қорғаныс министрі армиялық спортшы олимпиадашыларды әскери атақтар, медаль және сыйақылармен марапаттады. Ғосман және Ғұмар Қырғызбаевқа министрдің бұйрығымен мерзімінен бұрын капитан әскери атағы берілді. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің спортшы нұсқаушылары Нариман Құрбанов пен Демеу Жадыраев, сондай қатардағы жауынгер Ислам Сәтбаев ведомстволық ел қорғаны медалімен марапатталды. Қарулы күштердің үздігі медалімен олимпиада ойындарына қатысушы боксшы Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы наградталды. Ал қалған қатысушыларға ақшалай сыйақы берілді. Олимпиадаға қорғаныс министрлігі орталық спорт клубының 21 спортшысы бокс, дзюдо, ату, бадминтон, ескек есу, спорттық гимнастика, күрес, спорттық альпинизм, таэквондо, заманауи бессайыс және жеңіл атлетика секілді 11 спорт түрінен қатысты. Медаль алғаныма қуаныштымын олимпиададан. Сезім ерекше, керемет, айтып жеткізе алмайсыз оны. Сол қуаныштымын. Қолдап жатқандарыңызға, жанкүйерлік танытып жатқандарыңызға алғысын білдіремін. Өзіміздің оқу жаттығу жиынының барлығы ойдағыдай жоспар бойынша өтіп, дайындалып, сол жарысқа барып өнер көрсетіп, медальмен оралдық. Медальімізді елеп ескеріп, құрмет көрсетіп жатыр, қолдап жатыр. Соған рахмет.
Батыс Қазақстан облысында маман тапшылығы біртіндеп реттеліп келет. Бос жұмыс орындар жәрмеңкесінің жиымдастырылуы өз нәтижесін берген. Енді өз ісін ашқысы келетін жастарға көмек көрсетіледі. Өңірдегі оңды іс туралы тілшіміздің материалында. Ережеп Мұқасылы ағаштан түрлі бұйым жасайды. Әсіресе балаларға арналған ойыншыққа сұраныс көп. Қайтарымсыз грант ұтып алған шебер енді ісім ілгерілейді дейді. Енді Аллаусы грантты алғанына ақшыма ЧПУ станок алам. Балларды үйретем. Ыңғайы бар баллар бар, келіп тұратын, істеп жүрген үйреті соларды үйретем. Сонда қолында жүрет, әрі уақыт өтет, кез, әрі табыс табалын етін. Былтыр кәсіпкерлікке бейімі бар 800 адам грант алса, жастарға 2,5% бен 1 миллиард 200 миллион теңге несие беріліпті. Бүгін 800 маманға жұмыс ұсынған талпын мүмкіндіктер алаңы талпынған талай жасқа мүмкіндік бермек. Қазірге дейін жүзеге асқан қандай мемлекеттік жобалар бар. Мысалға ауыл аманаты жобасы тұр. Ауыл аманаты бойынша 13 кәсіпкерді алып келдік, кооперативті. Олар өздерінің продукцияларын және жеткен жетістіктерін көрсетіп отыр. Бұдан бөлек мемлекеттік органдар және бағынағы қаржылық институттар консультациялар кеңес береді. Былтыр ауыл аманаты жобасы аясында мыңға жуық адам 6,5 миллиард теңге көмек алыпты. Жастар мұның үлкен көмек екенін айтады. Аманат партиясының бастамасымен баланы мектепке дайырлай қайырымдылық акциясы өтуде. Шараның мақсаты әлеуметтік жағдайы төмен көпбалалы отбасылар және мүмкіндігі шектеулі балаларға мектепке қажетті құрал жабдықтар сыйлау. Жоба тамыз айында басталды. Бір ай көлемінде Астанада 750 оқушыға сөмкелер мен оқулыққа қажетті саймандар табысталған. Балаларды мектепке даярлайық акциясын бастап, міне жүзеге асыра бастадық. Содан бері жыл сайын жалпы республикалық барлық өңірде осы балаларды мектепке даярлайық акциясы бастау алады. Биылда міне өзінің жалғасын тауып отыр. Міне біз бүгін сол акцияға сәйкес қазір дәл қазір міне 60 атанаға. Олардың енді бір баласы бар, екі баласы бар бастауыш сыныптарға әсіресе мынау мектепке қажетті жабдықтары сондай ақ сөмке, яғни рюкзак дейміз, сөмке соны беріп қуантып жатырмыз. Партияның Оралдағы өкілдері де қолдауды қажет ететін жанұяларға жылдағыдай көмек қолын созды. Оқу құралдарын балаларға тарту етті. Ізгі істі іліп әкеткен қалалық мәслихат депутаты 30 оқушыны қуантып оқу құралына берді. Бұған дейін ол мектепке күрделі жөндеу жұмыстары үшін арнайы техникасын ұсынып көмектескен сауапты іске ата-аналар мен оқушылар алғысын білдірді. Жаңа квартирада тұрып, соқта тұрғанда су алып кетті, сонымен соның жағдайында жүріп қалдық. Бізде бірінші рет алған көмегіміз. Ертен кейіндіреміз, енді бұйырса. Балалар біздің болашағымыз, болашағымыз жарқын болу үшін осы акция келіп қатысып отыр. Қазіргі таңда 17-ші мектептен 10 оқушы, 19-ші мектептен 10, және 27-ші мектептен 10 оқушы. Және айта кететін жерде біз өзіміздің мекемеден 150 астам оқушыға біз оқу орнымен қамтыған болатынбыз. Ол енді жаңағы көп балалар отбасы бар, аз қамтылған отбасы, соларға біз өз мекемеміздің атынан ұсынып отырмыз. Таза Қазақстан экологиялық акциясы Ақмола облысында жалғасуда. Шараға жиналған 500-ге жуық адам Бұқпа тауының бөктерін күл қоқыстан тазартып, шаһар аумағын абаттандырды. Қала қонақтары көп келетін бақылау алаңында ретке келтірілді. Экологиялық акцияға мәслихат депутаттары, еріктілер мен Жасыл ел еңбек жасағының белсенділері қатысты. Таза Қазақстан шарасы басталғалы өңірдегі тарихи мәдени ескерткіштердің айналасы ретке келтіріліп, 400-ден аса балалар алаңы абаттандырылды. Осы уақытқа дейін бізде облыс бойынша іс-шара өткен болады. Таза Қазақстан акциясы аясында қаламызда жас ел бағдарламасында жұмыс жасауда 280-дей жасөспірім бұл бағыт бойынша жұмыс жасауда, яғни әрбір ауданда да дәл сондай жұмыстар жасалуда. Бүгінге бар ақпарат осы. Аман сау болыңыздар.